Дәстүрлі қазақ қоғамында әкелердің әңгімесі ел мен жердің ертеңін қарайтын келелі кеңес еді. Ал қазірше. Өкінішке орай бүгінде әкелер жеңілтек жүреді, жел сөз қуат деген сыңар жақ пікірлер бар. Шынымен солай ма? Айбында әкелеріміздің абыройын аласартып алған жоқпыз ба? Оны өздеріңіз бағамдарсыздар, қымбатты көрермен. Жетісу арнасының эфирінде әкелердің әңгімесі хабар. Студиямыздың бүгінгі қонағы Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері Әміре Әрін ағамыз, ол кісіні білесіздер. Алматы облыстық Жетісу газетінің бас редакторы және ақын. Қош келдіңіз аға. Рахмет, айналайын, рахмет. Сонымен бірден сұхбатымызды бастап кетсек, Әміре. Бастайық. Әкелердің негізгі міндеті не? Қазіргі кезде тек қана мал тапсам, отбасымды бақсам дегенді ғана міндет санайтын әкелер бар. Әкелер дегеніміз ол енді отбасының ғана дің емес, ол мемлекеттің діңі. Әміре Әрін, Жетісу газетінің бас редакторы, ақын, жазушы, публицист. Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының иегері, Сейдахмет Бердіқұлов атындағы сыйлықтың лауреаты, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Бүкіләлемдік Шыңғысхан академиясының және Қазақстан журналистикасы академиясының академигі, Қазақстанның құрметті журналисі, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алматы облысының және Қаратал, Көксу аудандарының құрметті азаматы. Жалпы әкелер тақырыбы менің оғымда қазіргі таңда адамзаттық көлемдегі ең өткір тақырып болып табылады. Неге өйткені отбасының берекесін келтіре алмаған адам ол жұмыста да отанында берекесін келтіре алмайды. Қоғамда да өзіндік орнын таба алмайды. Міне осы тұрғыдан келгенде әкелердің рөлі, әкелердің бала тәрбиесіндегі, әкелердің қоғамдағы, мемлекетті дамытудағы, отан қорғаудағы тұлғасы, рөлі орасан зор. Енді тікелей біздің өзіміздің жерге, елге келсек, өкінішке орай қазақ елінде де, қазақ топырағында да бұл ретте өзекті мәселелер өте көп. Әкелердің рөлінің төмен түсіп кетуі, ол тек қана әкелердің ғана кінәсі ме? Отбасылардың көп ыдырауы, сол отбасылардың, ер мен зайыптылардың ғана мәселесі ма? Деген секілді бірінен бірі туындап жататын әлгі бір сандықтың ішінде бір сандық демекші проблемалар өте көп, шамамыз келгенше соны ашуға тырысайық. Сонымен қазіргі әкелер өз міндетін абыроймен атқара алып жүр ме? Енді ол өз міндетімді абыроймен атқармадым дегенмен әкені әлі бірде бір рет көрген жоқпын. Әркім өзінің түсінігінше, өзінің Құдай берген табиғатының шеңберінде бұл міндетін атқарып жүр деп ойлаймын. Ал енді нақтылы бір жеке-жеке тұлғаларға келсек, ол да тағы да айтамын, ол бір айдынды, айбынды әңгімеге ұласады. Енді біздің хабарымыздың алғашқы қонағы болғандықтан, өзіңіздің әкелік міндетіңізді қаншалықты атқарып жүрмін деп ойлайсыз? Баяғыда қожекеңнен сұрапты, сіз қандайсыз өзі деп, сонда айтқан екен, мен оны көршілерім жақсы біледі деп. Сол айтпақшы, мен туралы көршілерім қоғам айтқаным дұрыс. Мен де жаңағы айтқандай, шамам келгенше, абыроймен атқарып жүрмін деп ойлаймын. Жақсы. Әміре аға, сіз көрген тәрбие мен сіз берген тәрбиенің арасында айырмашылық бар ма? Айырмашылық жоқ, онда айырмашылық болса, онда менің өзімде, менің мінезімде, менің табиғатымда айырмашылық болар еді ғой. Біз көрген тәрбие, бірақ ол кешегі кеңестер одағы кезінде болды, ол бұйығы ауылда өтті, қазақи қалыпта өтті, шағын ғана бір елу түтіні бар ауылда өтті, ол бір отбасының мүшелерінде ғана дүние болатын, уыздай ұйыған, кәдімгі бетіндегі кілегеймен арғы болмысы тұтасып жататын бір қазақи ортада өстім. Енді бірақ мен сол дүниені бүгінгі күнге алып келдім деп ойлаймын, а бірақ қазіргі бүгінгі урбанизация дейміз, бүгінгі жалпы жаһандану дейміз, өзінің корректировкасын, өзінің өзгерістерін қосып жатыр. Бірақ сол анау алтын арқау, жібек жіп секілді әлі жалғасып келе жатыр. Қанша балаңыз, қанша немереңіз бар? Енді Құдай берген деп сөйлейді бұндайда қазақ. Өзімнің үш балам бар. Қазір әзірше төрт немерем бар. Құдайға шүкір. Олардың барлығы қазақ тілінде сөйлеп, қазақтың салт-дәстүрінен хабары бар шығар, е?
Әлбетте ғой айналайын. Мен өзің білесің, жасымнан қалам ұстадым. Кезінде тіл басқармасының басшысы болдым. Ол енді мен тіл басқармасының басшысы болу үшін, я болмаса бір бас редактор болу үшін жасымнан тіл мәселесін жалпы ұлттық құндылықтарды ұлықтаған жоқпын. Менің болмысым солай болды. Біз мен өскен қалада кезінде қазақ мектебі біреу-ақ болды. Темір жол мектебі болды. Сол мектепке балалардың бәрін ол кезде де жас баламыз ғой. Белсебетпен жазда, қыста итшанамен сүйреп жүріп оқыттым. Үшеуі де қазақша оқыды. Ал үшеуі де қазір 4-5 тіл біледі. Мысалы, үлкен бала анау үш әріптің оқуын оқыды, ол жерде 4 тіл үйретеді. Одан кейінгі бала Иниязға шет тілдер институтына түсіп, өзің білесің, ол жерде 4 тілді үйретеді. Кемінде. Ал екі ағасы 4 тіл білгенде, кішкентай қарындастары ол да 4 тіл біледі қазір. Бәрекелді. Қазақ мектебінде оқысаң тіл білмейсің, білімің таяз болады, кеңістігің тарлық қалады деген бәрі бос сөз. Сол кезінде солай болатын. Қазіргі қазақ қоғамындағы қазақша білім тіптен дамып кетті. Ал енді мен ылғи қоятын мәселем, орталарда көп боламын, сөз сөйлеймін, шақырады, кездесулер болады. Сонда үлкен ағаларым отырады. Ал енді аға айтыңызшы, балаларыңыз қай тілде сөйлейді? Ой ойналай, менің балаларым бәрі қазақша сөйлейді дейді. Жарайды, ал балаларыңыздың баласы сіздің туған немерелеріңіз қай тілде сөйлейді? Кібірдік деп қалады. Ал атасы жақсы қандайды дейді қазақ. Құдай-ау, балаңа берген тәлімді әлі Құдайға шүр, аяқ қолың аман, денің сау, неге анау немерелерге бермеске деймін. Ал енді сондай сөзді айту үшін менің өзімде бірдеңке болу керек қой. Әрине. Мысалы, жаңағы үш балама, үшеуді екеуі үйленді, қыз әлі үйленген жоқ. Мен келіндерге айттым, қарақтарым, мына балалардың тілі орысша ашылатын болса, мына босағаны мен аттамайын дедім. Айналайын, ал мен аттамады деген, атасы аттамау. Әрине. Ол бер жағы рухтық дүниені, этикалық норманы былай қойғанда, мен аттамаған деген ол үйден ет аттамайды. Мен аттамаған деген шешесінің сәлем сауқыты ауылдан аттамайды. Көрдіңіз ба? Алматыдағы жаңағы екі немере Алматыда ғой. Орысшаны енді-енді үйреніп келатыр. Алды 5-ші оқиды. Солар жазда мыналарға келеді. Біздің двор ауладағылардың бәрі орысша сөйлейді. Ал Алматыдан келген менің немерелерім аналардың орысшасын, талдықорғандықтардың орысшасын түсінбейді. Данияр, мінекей, айналайын, мен шындықты айтып отырмын, оны елдің бәрі таң қалады. Сонда міне ата деген қандай болады? Мен мұнарада отырып аналардың қазақша сөйлеуін ұйытқы болып отырмын ғой. Келін орысша оқыған, бірақ амалсыздан менен ыққаннан кейін қазақша сөйлейді. Мен сондайды жолға қойдым. Мына екінші келінмен де сөйттім. Балалар орысша білмейді, үйренеді орысшаны. Өзіміз 10-шы класқа дейін орыс көрген жоқпыз. Сөйтіп жүріп орыс үйрендік қой. Керек десең орысша Агни Алатау газетіне бастық болдым. Мұның бәрі айналайын. Санаға, адамның ішкі қабілетіне байланысты дүниелер. Шай алып отырыңыз аға. Е, алайын. Жалпы әлсіз әке, адуынды ана қазақтың отбасына, қазақтың табиғатына жат дүние. Бірақ өкінішті сол, ондай отбасылардың көбейгенін көзіміз көріп отыр. Себепті қайдан іздейміз аға? Ол тек қана сол отбасының проблемасы емес. Ол жалпы қоғамның проблемасы, қоғамның мәселесі деп ойлаймын. Сол бала қайдан шықты? Айтып отырмын, біздің кезеңде кішкене қазақи тәрбие болды. Ол кезде қазақтардың көбісі ауылдарда тұратын. Қазір теңесіп қалды қалалықтармен. Далалықтардың мөлтері теңесіп қалды. Ауылды өскеннен кейін әрине семья құрған біздер шамамыз келгенше сол ұлттық құндылықтарды, отбасылық құндылықтарды сақтадық. Ал енді бірте-бірте мынау орыс тілі одан кейін тәуелсіздік алғаннан бергі мынау бүкіл еуропалық әдет құрыптар ішімізге ене бастағаннан кейін қазіргі кезде кішкене сұйылыңқырап кетті. Кішкене емес, кәдімгідей сұйылыңқырап кетті. Соның бәрінің бастауында тұрған дүние не? Тіл. Біз қазір айтамыз, мына балалар қазақ тілінде сөйлесін деп, оның ата-аналары шүлдірлеп жүр ғой. Ата-аналар ұлттық құндылықтарды бойына сіңірбеген ғой. Ата-аналар қазақша ойлап, қазақша
тіршілік ете алмай отырған отбасыдан балаң сенің ана тілінде сөйлесін деп қалай талап етуге болады? Не сондықтан да бар дүниенің бастауы тіл. Тілді білмегеннен кейін ол әдетті білмейді. Әдет құрыптың бәрі қазақша ғой жаным ау. Иә? Босағаны керме, иә. Болмаса күлді төкпе, күлге дәретке отырма. Ал енді осының бәрі қалай бүгінгі балаға айтып көрші, түсіне ме? Мына Жапонияда балабақшаларда қарапайым тәрбие беріледі екен. Ол дамып кеткен технология ғой. Сол дамып кеткен технологияның ешқандай элементтері жоқ ана балабақшада. Бәрі қарапайым. Ең ғана дәретке отыратын горшоктарында түбек дейміз ғой, түбектерін балалар өздері апарып төгеді. Жатын орындарын, төсектерін өздері салады, өздері жинайды, ыдыс аяқтарын өздері жуады. Міне өмірге бейімдеу. Тек қана ана тілінде. Өзің білесің, ол жақта бастауыш сынып біткеннен кейін барып, өзге тілдер ене бастайды. Ал біз құдай ау, ана тілі тұрмақ, тілі шықпай жатқан балаға, балабақшадан бастап, өзге тілдерді үйрете бастаймыз. Орыс тілін әсіресе, ағылшын тілін жақында, мынау бүгінгі министрімізге мыңда бір рахмет, ағылшын тілін алып тастаймыз балабақшадан деді. Оған әлеуметтік желіде көріп отырсың, ағылшын тілін келемес, орыс тілін де алып тастау керек. Екеуі де біздің мемлекет үшін шет тіл болып саналады ғой. Әрине. Екеуін алып тастап, балабақшада таза ана тілінде өсіп, ана тілінде баланың сана сезімі қалыптасса, өйткені 3 жасқа дейін мына баланың бойындағы нейрондар дейді, мына ми талшықтары, солар құрылып, түзіліп бітеді екен алғаш сатысы. Ал енді 3 жасқа ойла, ал 3 жасқа дейін ол шатып бітіп, ана тілде мына тілде сөйлесе, оның сонда не болып түсінеді? Мен білемін, әйтеуір қазақ болып түзілмейді. Дүмбілез болады. Дүмбілез болып, дүбәрі болып шығады. Ал дүбәрі адамнан ертең қандай отбасы шығады? Қандай отан қорғаушы шығады? Қандай қоғамның белсенді құрылысы шығады? Міне сондықтан да қазіргі кезде бар отбасылар айтып отырмын, адуынды әйел де бар шығар, жігерсіз жігіт те бар шығар, дойыр күйеу де бар шығар. Бірақ солардың бәрі қоғамның, бәріміздің кінәміз. Әсіресе ата-ананың кінәсі. Енді қайтпек керек аға. Тәрбиені түгел ұлттық негізде жүргізу керек. Жаңа балабақшадан бастап, мына жапондықтар сияқты. Балабақшада тек қана ана тілінде шығу керек. Бүкіл бастауыш неге дейін класс сынып біткенше қазақ тілінде тәрбие беру керек. Сонда бастауыш сыныпта жетіде барса 11, 11 жасқа дейін, 13 жаста отау естиді ғой. 11, 12 жасқа дейін ана тілінде тәрбиеленген бала ол ешқашанда көлденең жүріске түспейді, өзге ағымдардың жетегінде кетпейді, отанын ойлайтын, иә, мына қасиетті жерге, сүйікті отанына деген сүйіспеншілігі бар, әсіресе өзінің өмірге келген ата-анасын құрметтейтін бала өседі. Тек қана сол, басқа жол жоқ. Қазір өзіңіз әлеуметтік желіні қарап отырсыз, қазір біздің мынау ұлтшыл перзенттерімізде қоғам белсенділері ең алдымен тіл мәселесін көтеріп отыр. Оны біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы да болып отыр. Бұл мәселе көпке созылмайды. Өйткені көпке созылуға қоғам енді жібермейді. Өйткені бізге мына жерде қазақ ұлты қалу керек. Мына жерді қазақ халқын, қазақ жерін біз келер ұрпаққа тастап кетуіміз керек қой. Ал тілің, мәдениетің, ұлттық құндылықтарың жойылғаннан кейін неңді қорғайсың? Қазақты қорғап керек жоқ. Оны одан кейін басқалар емделіп кетеді. Аға, енді ұлттық тәрбиеге баса мән беру керек дейсіз, бірақ біздің дәстүрлі қазақ жаңағы ұлттық қоғамын алып қарайтын болсақ, әйел адам еркектен бір сап төмен тұру керек деген бір түсінік бар, жазылмаған заңдылық. Ал қазіргі мына 21-ші ғасырдың жаңалығы дейміз, гендерлік саясат бұған қисықтау, томпақтау қарайтын сияқты. Екеуін қалай ұштастырамыз? Гендерлік саясат деген жалпы қазақтың болмысына жат дүние. Ол біздің аналарымыз, ол кісілердің аналары, иә, қазір біздің хронопластарда мынау 60-тың ар жақ бер жағында Құдайға шүкір сол салтты сақтап келдік. Сондықтан шығар 40 қанша мен 77-те үйлендім, 40 жыл болды ма? Тәтеңмен тұрып атырмын. Бұл сол жаңағы ұлттық құндылықтардың әйелдің бір саты бойынша да болса да сәл өзін төменшікте ұстауы, отбасын сыйлауы, балаларға деген
балаларга әкенин сыйлау, отбасын сыйлауга балалар тартуу, баулуу мини сакталып келе жатат. Эндиги казыр кезде шөрө-шөрө болуп кетип атканыбыз. Көп мынау естип атырбыз, Кудайау 3 некенин бирөө ыдырайт дейт. Кудайау 3 ал эң көбүсүндө балалар калып атыр. А мынандай жагдайда ал энди ол бала калай болуп өсөт? Жакында энди олар эресек кыз маган арыз менен келди газетке. Акеси эртеректе кайтыш болгон экен, аналары осыдан 2 ай бурун кайтыш болгон. Ауылда бир үйлөрү болгон го, осы жакын маңда. Үй канча турат дейм го, шамамен 1 миллион теңге көлөмүндө экен. Сонун энди агасы бар, агасы үйлөнгөн Талдыргоондо турат экен. Энди агасы барып жаңагы үйдү сат дейт экен. Сат, мынанын акчасын бөлүп алабыз деп. Заңга келсе онун жөн. Бирок онун Кудайау Талдыргоондо 3 бөлмөлүү үйү бар. 2 баласы бар, келинчеги бар, экөө да кызмат жасайт. Анау тууган карындасы го. Энди ал анасы аяк астынан өлүп калат деп ойлогон жок го. Ана кыз айтат: "Ага, мен сонда кайда калам? Мен үйсүз калам го." Содон мен аудан акимине кабарлашып, соң кийин 2 жети деген аудан аким айтып, маселени чечип, ана бала үйдү саткызбайтын болду. Ал эмне деген маскара? Бир семьяда өстү, бир атанадан тууду, тууган карындасы сонун далада каңгыртып тастауга уну тіпті ойлаудың өзі қазақтың табиғатына жат қой жаным. Ал мінекей осындайлар қайдан шығады? Еркектен шығып отыр ғой аға, бүйтіп алып қарасаңыз әңгіме. Мен соған келатыр ғой, еркектен шығып отыр, сондықтан бұл сақталған еркектің көрінісі секілді. Міне көрінісі. Енді жаңағы қыз айтады: "Ана жеңгем айтақтап отыр" дейді. Жеңге айтақтаса оның өзінің көзқарасы қайда, позициясы қайда? Әй, қаным ғой, сен айтпаймын, туған қарындасым, оны қалай? Жарайды, ол тіпті бір 20 миллиондық болса 10 миллионын бөліп алатын. 500 мың теңге қай ұшпаққа шығады? Жарайды, сатсын 1 миллион теңгеге. Ол қай ұшпаққа шығып, қай жыртығын жамайды? Міне, бұның бәрі біздегі жаңағы отбасылық құндылықтардың ыдырап шығып бара жатқандығы жарым. Сол себепті де ол ер балалар міндетті түрде ол ота үйге, біз айтамыз ғой, әйел бір қолымен бесік тербетсе, бір қолымен әлем тербетеді деп. Ал еркек сол әлемді де, сол бесікті де қорғайды. Сол екеуінің өзара байланысын қамтамасыз етеді. Осыны ойлауымыз керек қой. Қазақ айтады: "Байтал шауып байға алмас" дейді. Бүкіл біздің өткен тарихымызды қарайық. Бәрінде отанның да, отбасының да, мемлекет аралық қатынастардың да бәрінің тұтқасы, иесі, бастамашысы, қорғаушысы еркектер болып қалды, және солай болып қалу керек. Бұл үшін не істеу керек дейсің ғой? Жаңағы ұлттық құндылықтарды қайта жаңғырту керек. Шыңғысхан Есугей, Шыңғысханның әкесі баласын 9 жасында баласты қалыңдығыз деп шығады. Өзің тарихтан білесің. Ана Қоңырат тай шешенге келеді. Сонда тай шешен айтады: "Ой, түсімде ақсұңқар көріп ем. Мына біздің төбемізден ұшып еді. Бұл сенің балаң екен ғой. Ой, балаңның көзінде от бар екен. Иә, балаң болайын деп тұр екен. Қалыңдық болатын қыз біздің үйден де табылады ғой" деп бөртені көрсетеді. Міне, үйленеді. Мен айтайын деп отырғаным не? Біз балаларды әлгі мынандай жаһандану келді, еркектер мен қыздар мен балалар теңесті деп бейберекет жібермеуіміз керек. Оларды баяғы құдалық дәстүрді қайта жаңғыртуымыз керек. Бесік құда деген бол, балалар әлі тумаған, бірақ құдаласып қойған. Қарабай сарыбайларды білесің, иә? Иә. Мысалы кезіндегі кімнің анау өзіміздің ары кетпей осы жердегі Жәкеңнің Жәлменде мен Маман Тұрысбектің құдалықтары қандай болған? Мәселен, ғажап қой, ғажап. Иә, болмаса анау Құнанбай мен кімнің анау Қарқарадағы арғын атамыздың Ділдәнің әкесі. Иә, аузыма қай түседі. Солардың құдалықтары Құдайау. Қандай ұрпақ келді? Алсын. Алшынбай, Алшынбайдың жарым, Алшынбайдың, иә. Және ол қандай айналасында үлгі өнеге көрсетті. Парасаттылықтың елебесі тұр ғой.
Міне соны жаңғыртуымыз керек. Қазір де сондай дүниелер бар. Неге өйткені бұл арада тек деген дүние шығады. Генетика деген мәселе алдыңа шығады. Генетика, әлгі қазақ айтады тексіз дейді. Адамның қан арқылы келеді. Әсіресе мынау ана арқылы, қыз бала арқылы көп беріледі екен. Әмір аға, мен алдыңғы әңгімеден әсерінен әлі де шыға алмай отырмын. Аха. Жаңағы қарындасынан үйінің жартысын даулап жүргенде намыс көрмеген жігіт үйіндегі күшігі жаман немесе баласы жаман десең намыс көруі мүмкін. Сонда біз қазір хақ намыс пен жалған намысты шатастырып алғандаймыз. Бұны қайтып ажыратуға болады. Еркектерге ең керегі намыс емес пе? Жалпы қазақты малға теңеп жатса үндемейтіндер өзінің руына тіл тиіп кетсе шабаланып шыға келетін айтқым келеді да. Ауа, бұл жаным бәріміздің жүрегімізді жылатып жүрген дүние. Міне біздің әлінгі дейін сол ұрулық деңгейден көтеріле алмайтындығымыздың себебі. Енді ол біздің ерамызға дейін, біздің ерамыздан кешек Шыңғысханның кезіне дейін ұрулық дүние ол керек болды. Неге өйткені ол ұрулық әскери население дейді, сондай халық болғанбыз. Өйткені бізде арнайы армия болмаған, оның штаты оған қаржы бөлінбеген. Біз көшіп қонып жүріп, жаңағы рулық, әскери, халықтық әскери дүниеде болдық. Осыны ең алдымен бұзған Шыңғысхан болатын. Шыңғысхан. Шыңғысхан алдыда рулардың бәрін араласып, бұрын ру-румен әскер болған ғой жаңағы. Бұл салады да бәрінің ішіндегі жаңағы жілігі татитындардың бәрін басшы қылып, сардар қылып араластырып жібереді. Міне сонда мықты не шығады? Сонда әлгі ойбай, мен ана руласымды қорғайын, ямыс ана оқ құшыпты, мен мына соғысыма бармайын, мен ананы емдетем деген әңгіме болмайды. Бәрі тең болып шыға келген ғой. Міне кімнің? Шыңғысханның үлкен ұлы жеңістерге жетуінің бір себебі осында. Ал енді содан кейін кезде ол жүзге бөліндік те, Қасым ханның тұсында жүз дегенде бүгінгідей жүз емес, ол мына беткей жүз дейді ғой, мен жүзге шығып келем дейді. Мына беткей, ана беткей, мынау ұлы жүз, орта жүз, кіші жүз дегенде құрылған. А бірақ осыны кейін орыс басқыншылары арасында басқаша қолданды, әдейі қолданып, бізді оның өздерің айтып жүрсіңдер ғой хабарларыңда, мына айдап сал, әлде айдап сал да билей бер бір біріне, сол методын, әдісін қолданып біздің немізді, ұлттық құндылықтарымызды ытыратып, бір бірімізге қарсы, бір бірімізге егесіп шыға келесің. Жаңа өзің айтқандай, руың жаман десе төбе шашы түктіріп, көзі аларып, қанталап шыға келетіндей, аузы көпіріп, сондай деңгейге жеттік. Міне осы дүниені шығарып жүрген біздің аға ұрпақ. Аға ұрпақ бір, екінші мына билікте отырғандар. Неге? Неге руға бөледі жаным? Неге? Бөлетін себебі башылар өзінің руының адамдары келсе, біріншіден ақша жегені білінбейді, қылмыс жасағаны білінбейді, оның бәрі жасырылады, сыртқа шықпайды. Біріншіден, екіншіден өзінің таяздығы, білімінің аздығы, білігінің төмендігі білінбейді. Ал басқалардан келсе, өзің сияқты бір білімді білікті арасына кіріп кетсе, әрине оның орнын тартып аласың. Оны сен тартып алмасаң да, оны ертең орта жағдай, қоғам дамуы алып келіп сені жерге отырғыздырады. Міне содан қорқатты қайтеді, өзінің руластарын, болмаса әйелін, туысқандарын, келіншегін, жақындарын қайын жұртына әкеп орналастырады. Бізді құртып отырған дәлгезір осы. Осыдан баратты не туады? Осыдан баратта ұйымдасқан қылмыс, жемқорлық деген бәле шығады. Шибердей шулаған. Шибердей шулаған. Әсіресе біздің қоғамда, мына біздің қоғамда, әсіресе мемлекеттік қызметте, мен управлениенің бастығы болған адаммын ғой. Мына ләппай тақсыр деген жүйе қалыптасып кеткен. Жоғарыдан айтылды ма? Өлтіріл, түнгі 12-ге дейін отыр, соны орындауың керек. Әй қарағым, жоғарыдағы сенің басшың жемқор болса ше? Сен жемқор болуың керек па? Я болмаса ол ана тілін білмейтін рухсыз болса, сен сол күйге түсуің керек па? Міне осыдан арылуымыз керек біз. Осыдан арылу үшін не істеу керек? Осыдан арылу үшін ең алдымен білікті адамдар тарту керек. Руына, жүзіне қарамау керек. Қазір Қасым Жомарт Кемелұлы осы мәселені қолға алып отыр. Өйткені ол кісі мына қоғамның
ırıp şirip bara jatkandığını, kadırlardın əsiresi toqarıp bara jatkandığını körüp otur. Sonundan da şaması kelgençe, bir gün isteyim mi, mıñ gün isteyim mi, milyon gün isteyim mi, sonu düzötüp ketkisi kelip otur. Sonundan da keşegi joldauında jañız bir salanı ekonomikan emes, jañız kadır salanı emes. Bökül memleketik instituttardı, qoğamdı, memleketti qayta qurudı ısınıp otur. Sonu memleket qayta qurulğan kezde bizdin ұрулық сезімдеріміз, ұрулық қатынастарымызды қайта құрылады. Жет атаңды біл, қайдан шыққаныңды біл. Бірақ жаным ау, мынау мемлекет біздікі ғой. Мынау ел біздікі ғой. Біз ұру-ұру болып жүрген кезде ертең келеді, мұнайлы жағыңды бөліп әкетеді, астықты жағыңды ар жаққа алып кетеді, мына жақты мынаған телей салады. Құдай сақтасын әрине. Бітті, Құдай сақтасын. Бірақ Құдай айтады, сақтанғанды сақтаймын дейді ғой. Дұрыс айтасыз. Қазіргі кезде деймін де, Әмір аға. Иә. Yeah. Туғаны туғанымен жағаласып, төбелесіп жатқан заманда, жаңағы батыстың азғындаған дәстүрі бізге сіңіп, әкесі мен қызының жақындасып, ұлы мен қарындасының жақындасып жатқан заманда қараймызда көңіліміз толмаған кезде бәрін заманға итере саламыз. Заман сондай. Еркек пен еркектің бір-бірімен қол ұстасып жүргенін көргенде де. Бірақ сол заманды құратын, заманды жасайтын, заманды түзетін адам ғой. Адамның ішінде де еркектер ес болып, діңгек болмаса, онда заманның кері кеткен шығар. Бұл трагедия, Данияр айналым, бұл трагедия. Өте орынды сауал. Масқара ғой бұл. Моральдық, этикалық дүниенің құлдырауы. Ол қазір қарап отырсаң, Американың анау шауып бір-бірін қырып жойып отыр. Еуропаның өзің айтқанда, яғни еркектері бір-біріне артылып, қыздары бір-бірін жалап құрдымға кетіп баратыр. Әй, мына түркі әлемі қалу керек қой. Түркі әлемі кешегі тұнық мөлдір қалпында болмаса да, сол пошымға ену керек қой. Міне, сол дүние бізге келіп отыр. Тіпті мен естігенде жүрегім ауырады. Бұның бәрі айналып келген уақытта неден бұл, неге солай болып отыр, ойлашы? Оның бәрі біз жаңағы темір қазығымыздан, баратын жер, басар тауымыздан айырылып қалғандығымыздан. Бағыт-бағдарымыздан. Темір қазығымыз жоқ, ұлттық идеология жоқ. Ұлттық идеология деген не болу керек? Ұлттық идеология деген бүкіл ұлттық құндылықтарды меңгере отырып, сіңіре отырып, экономиканы дамытып, қуатты мемлекет жасау. Басқа бір жерде ешқандай философияның да қосудың да алу керек жоқ. Ал енді сіз жаңағы айтқан әңгіме ғой, ұлттық құндылығы жоқ дүние әрине әлсіз шыбық иілгіш келеді. Мына жақтан жел соқса бұлай еледі, теріскейден жел соқса бұлай еледі. Міне сондай қалыпқа келдік. Әсіресе жастардың мынау басқа діни көзқарастарға кетіп жатқаны масқара ғой. Құдай бір үйде отырып, оның бәрін өздерің білесіңдер. Әкешесінің бөлек тамақ ішуі. Жаңағы өзің айтқандай, сен мына ағымды қолдамадың деп әкесінің жағасынан алуы. Бұл қазір менің түсінігімде қазақ халқы жардың жағасында тұр. Қанша Құдай сақтасын дегенмен айналайын жардың жағасында тұрмыз. Біздің бүгінгі хабарымызды айтамын да аға, әкелердің әңгімесі. Бәрін әке кетірейікші. Негізгі тірек әке ғой. Жоқ, сол жардан алып шығатын әке ғой енді қоғамның мүшесі. Әкені түзету керек. Әкені түзетуші қоғамды түзету керек. Нағыз еркек, нағыз әкеде қандай қасиет болу керек аға? Ол ең алдымен анау өзінің алған мысалы әйелін, келіншегін құрметтеп аялау керек. Махаббатсыз өмір бос дейді абай. Екеуінің арасында жылы қарым қатынас болмай, шынайы махаббат болмай, дұрыс бала өспейді. Екеуі екі жаққа қарап әңгіме айтып отса, екеуі ата қарап, бата қарап, бірінің сөзін бірі басынан асырмай жатқан үйде қандай тәлім алады? Қандай береке бар? Қандай береке бар? Ертең жаңағы өзіміз айтқан жаман қылықтарға балатын балалар сонда, өйткені үйден таба алмады. Жылылықты, өзінің бір көңіл толатын дүниелерді ол сырттан іздейді. Ол ержетеді. Сол суық қалпы, сол суық қалпында қалды ана отбасы, үйі. Міне, осыдан келеді жаңағы жат қылықтарға баратын, жат дүниелерге
басымен сүңгіп кететін балалар шығады. А одан қандай еркек шығады? Одан қандай отбасы шығады? Адасқан еркек адасқан отбасы шығады. Адасқан отбасы шығады. Ал адасқан отбасы, Құдай бетін арғысын, адасқан мемлекетке алып келеді ертең. Дәл сол. Қаншама олигархтар ақшамызды ұрлап, халықтың қалтасына түсіп, ауыздағысын жырып шетелдерге офшорларға алып кетті. Солардың білімі жоқ емес қой жаным. Оксфорд бітірген, Кембридж бітірген, МГУ ең жаманы екеуміз сияқты КазГУ бітірген. Бірақ ақшырлайды. Ақшырлағанда тура басымен сүңгіп кетеді. Миллиард тауырлайды. Не жетпейді? Не жетпейді, айтшы сен. Не жетпейді, тәрбие жетпейді ғой. Дәл осы жерде Әлихан ағамыздың сөзі. Ұлтқа қызмет ету ол білімнен емес, мінезден. Ал сол мінезді қалып тұрасын, жаңағы айтқан тағы да отбасы ғой. Еркек балаға еркектен келеді. Мінекей, қазіргі біздің құлдырап отырғанымыз махаббат жоқ. Махаббат дегенде әлгі бірін-бірін жалайтын емес, кәдімгі шынайы ананы қадірлейтін, ол келіншегін қадірлеген адам ол отбасының қадіріне жетеді. Отбасының қадірлеген адам отанын қадірлейді, Алланы қадірлейді, иманы болады. Абай айтады, жүректе айна болмаса сөз болмайды өңгесі дейді. Жүрегіңде айна болмаса, қап-қараңғы, сен түк көрмейсің ғой жаным. Жүрегіңде айна болса, оған не түседі? Ең алдымен жақсы дүние түседі. Жаман дүние де түсуі мүмкін, бірақ ана сенің айнаңның жарықтығы соншалық, ана қараңғы дүние көзге ілмейді. Жақсылықты түзеді. Жақсылықты түзген адам сол жақсылықты отбасына да береді, қоғамға да береді, мемлекетке де береді. Жарқылдап сондықтан да бізге не керек? Қазір маңдайы жарқыраған, жүрегі оттай лаулаған, елім дейтін, жерім дейтін, мынау менің отбасым, менің отбасымды үлгі тұтыңдар, менде ақ болыңдар дейтін шынайы азаматтар керек. Сіздің пайымыңызша үлгілі әкелер кімдер деп атап өтер едіңіз? Және несімен үлгі? Үлгілі әке деген келетін болсақ, үлгілі әкелер айналайын көп. Мынау қазақ елінің тәуелсіздігіне бір адамдай үлес қосқан жеке әкелер ғана емес, отбасылар бар. Өздерінің жеке бастарының үлгісімен, қызметтегі адалдықтарымен, ортаға көрсеткен, айналаға көрсеткен үлгілерімен, өздерінің қайраткерліктерімен, әкесі, баласымен адал еңбек етіп жүрген отбасылар өте көп. Бізде де бар, мен республика деп айта берген жек көрем, еліміздің көлемінде де өте көп. Бірақ мен бірін айтсам, екінші ағамды ұмытып кетіп ренжітіп аламын ба деймін, ондай дүниелер өте көп жаным. Екеуміз мына мәселе соқталып болғандықтан кейін айтып жатырмыз ғой. Жалпы Құдайға шүкір, намысшыл азаматтар да көп, үлгілі отбасылар да көп. Бірақ соларды біз үлгі тұтуымыз керек, насихаттауымыз керек, екеуміз журналист тұрғысында ең бастысы. Соларды үлгі тұту арқылы анау бесіктен енді шыққан, іңгелеп шыққан балаларды тәрбиелеуіміз керек. Әмір аға, өзіңіздің анау бір мінтағам деген өлеңіңізде інілерге көңілім алаңғайғы, асу аспай құр бекер алаулайды, қайратына айласы қайшы келген қаршығаңыз құстыда қағалмайды деп жазасыз. Өзіңізде жас болдыңыз. Мүмкін сізге де сол заманда ағалардың көңілі толмаған шығар. Қазір сол кездегі жастық пен қазіргі мынау асқаралы 60-тың үстіндегі жасыңыз бен саралап қараған кезде жастарға көңіліңіз тола ма? Дұрыс, әлбетте, маған да көңілі толмауы мүмкін, бірақ болар бала боғынан дейді ғой. Мен шамам келгенше кішкене жетім өскендіктен болар, әйтеуір біз адам болуға тырыстық, әлі күнге дейін тырысып келе жатырмыз. Ал енді көңіліңіз неге тола ма дедің? Қазіргі жастарға. Қазіргі жастар, енді қазіргі жастар туралы бағадан бері айтып келе жатырмыз ғой. Енді ол жастардың қазір мынау әсіре қызылдары көбейіп кетті, әсіре патриоттар бар. Әне күні Қасым Жомарт Кемелұлы мына жолдауда айтты ғой, демократияның қашауы білімсіздік пен популистер деп, популизм деп. Шынында да популизм деген жаңағы жасанды халықшыл болып өздерінің ішкі есептерін түгендеу. Жас болса да сондай қазір арам ойлылар көп. Бәрібір көрініп тұрады ғой аға. Көрініп тұрады. Мен кейде ойлаймын, ей айналайын-ау,
Солар кейбіреу отбасы құрып жатыр. Ертең бұдан қандай ұрпақ туады? Қандай бала өседі? Анадан да асып кетеді ғой. Атып кетеді, дұрыс айтасыз. Ой, жаным-ау, сонда мына елдің келешегі қалай болады деп мен ойлаймын. Ал әрине арасында шынайы мына мен қазақпын, мен қазақ болғаныма мақтан тұтамын. Мен қазақ елі үшін білімімді, өмірімді бар, я күшігерімді арнайым деп жүрген балалар көп, жастар көп. Енді соларға сенуіміз керек. Енді сеніп қана қоймай, шамамыз келгенше айтшу деп ақыл қосуымыз керек, бағыт бағдар беруіміз керек. Соны жасап келе жатырмыз. Мысалы, біздің әркім өзін бойындағыны, бізде көбісі ақыл айтқыш. Ақыл айтқа келгенде қойға алдында жан салмайды. Олай болмау керек. Адамның ақылынан бірін ісі көріну керек. Тіпті сен өзің көрінбеуің керек. Сенің тындырған ісің сенің алдыңда 1-2 шақырым жүгіріп отыру керек. Сол сенің ісіңнің нәтижесін ел көру керек, ел айту керек. Бізде қалай жаңа өзің айтқан жастар, я одан сәл үлкенректері шуылдатады деп не бір проектті, жобаларды көтереді, біз үйтеміз, бүйтеміз, аяғы сиыр құйымшақтанады да құмға сіңгендей болады. Сонда өзі көрінді, іс көрінбей қалды. Міне біздің тіліміз шапшаң айналайын. Біз істі көрсетуіміз керек. Істі көрсетіп жүрген жігіттер бар арамызда. Тағы да біреуін айтсам, екіншісін. Ісін көрсетіп теледидарға қайта-қайта жылтың-жылтың шықпай, я мына бұқаралық ақпарат құралдарына жылтың-жылтың көрінбей-ақ таудай іс тындырып, я және оны адал тындырып, ақшамен кез келген адам тындырады. Ақшасыз ақ тындырып, халықтың бір жағына шығып жүрген, қоғамның бір жыртығына жамау болып жүрген жігіттер өтігіп, міне, солар ертең келеді ана билікке, үлкен билікке келеді, солар алып шығады бізді. Хабарымызда қорытындыласақ, қамыраға. Әкелердің әңгімесі бүгін сіз бен біздің әңгімеміздей болуы керек пе? Біздің әңгімемізден де қою болу керек. Біз тек қана әл-қиса деп бісмілләсін айттық. Тағы да айтамын, бұл адамзаттық проблема. Бұл проблема адам кеткен Жапонияңда да бар. Я, қарағырым Қытайыңда да бар. Сондықтан әкелер тақырыбы таусылмасын, әкелердің тауы туы жығылмасын, еңсесі басылмасын, көк байрағы мемлекеттік туымыздай желбірей берсін. Өйткені еркектер ғой желбірететін. Әлгі бөріктінің намысы бір дейді, айналайын, әкелердің шығар белестері, жарқыра сәттері әлі алда. Рахмет, әмір аға. Уақыт бөліп, бізбен сұхбаттасқаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Рахмет, айналайын, өзіңе де рахмет. Бір бала бар, әкеге жете туады. Бір бала бар, әкеден өте туады. Бір бала бар, кері кете туады дейді. Құдай сақтасын кері кеткеннен. Бәрімізге әкеге жете туатын, тіпті өте туатын ұл тәрбиелеуді жазсын. Қымбатты ағайын, Жетісу арнасындағы әкелердің әңгімесін жіберіп алмаңыздар. Есендікпен көріскенше.